Ассаламу алейкум. Бүгін бізге мынандай екін көп. Түрі шашақат, лақтыруға қимайым дейді уже. Набойкасы желініп, мазақтыру желініп кетіп каблуктар. Осы қазір осыған резинка жабыстырып, түзеп, қайтадан набойка жабыстырамыз. И тазалап береміз аяқ киімді. Аяқ киім мынандай болып дайын болып шықты. Полный краскіленді аяқ киім. Набойка салынды, мына желінік жағында резинка жабыстырып толтырдық. Набойка.